Ассалаумағалейкум, достар! Сіздермен бірге мен, Еркебұлан. Бүгін бізде Lost Tracer ойнайтын боламыз, әрине. Көп күн шықпай кетті бұл. Себептері болды екен. Бірақ та соңғы сатымен жоғарыға көтерілдік. 25 лайк. Әдемі. Жақсы. Жинапсыздар. Рахмет. Давайте, достар, бізде қуанышты жайт, 53 подписчик болды, достар. Oh my. Ё-моё, мынау не мынау? Үлкен құбыжық қой мынау. Не, бар, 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 бар. Мә, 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 мә. Мә, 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 мә. Мә, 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 мә. Мәссаған. Жабалды өлтіріп тастады. Мхм. Кеттік. Хлеб жеп, нан жеп, соқтырған. Аха, достар, жақсы болып отыр, иә? Достар, мен егер де екінші канал ашқанын қаласаңыздар, айтыңыздар. Ол кезде мен кәдімгі влогтарымды түсіретін боламын. В общем, будем жить. Бар. Сен де кедергі жасамашы қазір. Айналайын. Маған жан азаймайды екен, иә, достар? Мынаны жеп алу керек. Тез, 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 тез. Давай, давай, достар, қазір біз ұтамыз мынаны. Қазір, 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 қазір. Кішкентай қалды, достар. Давайте, давайте, давайте. Бол, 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 бол. Қанекей, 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 қанекей. Е. Металл искатель деген пайда болды бізде. Мәссаған, достар, бізде бір жетістік орындадық бүгінгі серияда. Эй. Не мынау, е? Дүрі-дүрің, дүрі-дүрің деп жатқан. Железная руда дейді. Стол жасай аламыз. Ема. Сонда біз шахтерміз, достар. Майнкрафттағыдай темір. Кетіңдер. Мә, достар. Жоқ та, жоқ, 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 жоқ та. Ана жақта бір нәрсе тұр дейді. Стол. Стол жасай аламыз енді бізде. Біз мына жерде бір нәрсе бар дейді, достар. Не ол? Ё-моё. Достар, біз үйге қайтатын боламыз. Вау. Вау. Үйге қайттық. Ә, бұл жақта не бар? Қой. Бізге бір нәрсе дүрі-дүрің, дүрі-дүрің деп жатыр, иә? Железная рудалар кездесіп жатыр. Үйге стол жасайтын боламыз, достар, қазір біздер. Дейтін аттак. Предмет стол дейді. Не істей аламыз енді тағы біз? Вау! Нож, пила істей аламыз. Ей, стальной меч, нож, нож. Мәссаған, достар. Бүгінгі серияда жақсы істеп жатыр. Біз қазір нож, пила жасайтын шығармыз. Және де нож. Нож, новый предмет. О, доска. Ей. Істеп алдым. Рыбий жир дейді. Ә, бұларды, достар, келесі серияда орындайтын боламыз. Ал егер де осы серия әдеттегідей 15 лайк жиналса, келесі серия шығатын болады. Біз мына стол, сталь дейді. Е, сталь екен ғой мынау. Стол деп оқып жатырмын ғой мен. Тоқта, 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 бір нәрсе бар. Мхм. Чё там? О, аха. Дүрі-дүрің, дүрі-дүрің десе, бар деген сөз, достар. Түсіндік біз бұл ойынды. Бір. Кет, кет, кетіңдер, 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 кетіңдер. А. Достар, смело лайктарың басып отыра беріңдер. Мыналарды қырамыз бізде. Достар, бізде мына жақта о, алдық. Ана қандай екен, броня бір нәрсе керек болады. Қанша минут болып қалды? О, 5 минутта шыдай тұрайын, иә, достар, сіздерге арнап. Охо. Мә, дүр-дүріңдер. Шахтербыз ғой, шахтер. Келесі серияда жасайтын болатын шығармыз енді. Қызық болып жатыр, иә. Маған қызық, өз басым. Ол жақта глина бар екен. Мә, аналар кетпей қойды ғой. Бізге керек, тұра берсін, қой бер. Охо, дүр-дүрің деген сразу біліп қоя аласың. Кеттік. Арғы бетке баратын боламыз, иә, достар. Егер де мен екінші канал ашқанын қаласаңыздар, лайк басыңыздар. Комментарий жазыңыздар, жақсы-жақсы пікірлеріңізді айтыңыздар. У вас есть особая бір нәрсе. Чем для? Бізге источник света дейді. Балық аулап алайық. Келесі серияда мен рыбий жирмен стальный меч жасайтын боламын. Ол үшін сіздердің лайктарыңыз керек болады, достар. Иә, достар, сіздер біліп отқан шығарсыздар, бізде 60 подписчикке жетейін деп жатыр. Құдай қаласа жетеміз, бәріміз бірге дамытайық, достар. Біз видеомызға кеттік. Мен білмеппін ше, мына жақта осындай зат кездестіремін деп, иә, достар. Видео енді 2 күн, 3 күннен емес, 1 апта, 2 аптадан шығып тұрады, немесе 2 апта, 3 аптадан. Оның себептері бар енді, достар. Бұл жақта сенің бір ме қорқыныштың бар, бір нәрсең бар, әйтеуір. Бір достар, бүгінгі видео аз болайын деп тұр. Охо. Железная руда таптық. Ош дейсіңдер ма бүйтіп. Уи деп сатыдан жүрек алып алған ек қой. Анау қой берші. Үйімізде кровать біздің, иә. Үйіміздің іші де күшті. Сырттан аңғарыңыздар. Сырттан басқаша. Иә, шаршадық. Не істесек болады, достар? Егер де келесі серия шыққан 15 лайк жинаңыздар, одан кейін Майнкрафтта шығуы мүмкін жақында. Майнкрафт шығарам. Иә, өздеріңіз де күткендей Майнкрафт шығаратын боламын. Skyblock. Достар, одан кейін айтып өтіңіздер, қандай қызықты ойындар бар түсіретін боламын. Мынау да сіздерге жақсы қызық деп ойлаймын. Server Adventure. Иә, өте қызықты ойын. Маған ұнады бұл ойын. RPG ғой енді. Мына жақта акулалар. Дальше дейді. Компас жасайтын боларымыз мүмкін. Бүгінгі видеоны аяқтайық, достар. Сіздермен бірге болған мен Еркебұлан. Ал ендеше қош сау болыңыздар.